сәлеметсіздер ме құрметті студенттер мен ілиясова райса қасымқызы жақанша досмұхамбетова атындағы педагогикалық колледждің педагогика пәні оқытушысымын бүгінгі сабағымның тақырыбы саналы тәртіп пен тәртіптілікке тәрбиелеу әдістері енді сабақ мақсатын қояйық біз бүгін нені білеміз нені қайталаймыз біз бүгінгі сабақта тәртіп саналы тәртіп тәртіптілік ұғымдарының теориялық негіздері туралы ақпараттарымызды жүйелейміз теміз, оларды педагогикалық процесте қалыптастыру әдіс тәсілдерімен танысамыз және оларды жаңа және қалыпты жағдайда қолдануға үйренеміз сабағымыздың жоспары тәртіп тәртіптілік ұғымдарының теориялық негіздері оқыту процесінде саналы тәртіпті қалыптастыру жолдары сабақтан түсі уақытта саналы тәртіпке тәрбиелеу тәртіп деген сөз сізде қандай түсінік туғызады жалпы тәртіп адам қоғамында негізгі қалыптасқан құы ал тәртіптілік дегеніміз бұл адамның өзіне мүнес мінез құлқын ақыл ойын пайдалы бір нәрсеге бағыттау пайдалы нәрсеге жұмсау менің ойымша тәрбие дегеніміз үлкенге құрмет кішіге ізет көрсете білу сонымен студенттердің пікірлерін бір сөзбен түйіндейік тәртіп бұл құқық пайдалы іс құрмет ізеттілік даңқты батыр бауыржан момышұлы тәртіпке бағынған ел құл болмайды деді емес пе тәртіпті ел ешқашан опық жемейді тәртіп адамның мақсатына жетуіне мүмкіндік береді тәртіпті бала сүйеніш төбен бір көкке жетеді тәртіпсіз бала күйен үш, төмен төменде басын кетеді дегендей студенттерге қойлатын сұрағымыз тәртіпке бағын жасыңнан деген сөзді қалай түсінесіздер тәртіпке бағын жасыңнан бұл ә, тәртіпке бағыну өзінді дұрыс адам ретінде қалыптастыру сонымен тәртіп қоғамда қалыптасқан құқық қо -қо және мораль нормаларына немесе қандай да бір ұйымның талаптарына адамдардың бағынуы тәртіптің қандай түрлерін білесіңдер тәртіп жалпыға міндетті арнайы деп бөлінеді қызмет сипаты бойынша бақылау сипаты бойынша тәртіптің түрлері бар қызмет сипаты бойынша әскери еңбек және мектеп тәртібі бар бақылау сипаты бойынша ішкі және сыртқы тәртіп түрлері бар сыртқы тәртіп дегеніміз белгіленген ережелерді сырттан бақылаудың арқасында сақтау ішкі тәртіп сыртқы санкцияларсыз және мәжбүрлеу шараларынсыз өз еркімен ережелерді сақтау тәртіптің функциялары тыйым салу нұсқау беру қорғау қолдау көрсету бағыт беру реттеу енді мектеп тәртібіне келетін болсақ мектептегі тәртіп бұл оқу тәрбие процесін табысты ұйымдастыру қажеттілігінен туындаған мектеп оқушыларының белгілі бір мінез құлқы жүріс тұрысының нормалары біздің ойымызша америкалық психиатр росс кемплдың балаларды тәрбиелеу саласында тәртіп өзін өзі ұстай алатын өз бетімен әрекет жасай алатын қоғамның лайықты және конструктивті мүшесі болатын баланы тәрбиелеу мақсатымен оның ақыл ойы мен мінез құлқын жаттықтыру деген көзқарасы тәрбиешілердің жұмыс бағытын нақтылай түседі деп ойлаймыз сыныпты басқару термині көбінесе тәртіптің синонимі ретінде қолданылады педагогикалық процесті басқару мұғалімнің мектептегі жоспарланған немесе стихиялы барлық әрекеттерін және өзара әрекеттерін қамтиды саналы тәртіп баланың тәртіп ережелерін өз еркімен орындауы тәртіпті болудың маңызын оқыту мен тәрбиенің қажетті жағдайларының бірі ретінде түсінуі олай болса саналы тәртіп мазмұнын қамтитын мәселелер тәртіп ережелерін орындау ережелерді орындау керектігіне сенімділігі оқуға жауапкершілікті қатынас жолдастық сезім өз тәртібін талапқа сай басқару белсенді өмірлік ұстанымы тәртіп категориясын негізгі ұғымдарының ретін сызбамен көрсетіп қысқаша түсінік беріңіз тәртіп бұл ереже ал саналы тәртіп ережені оқушының қабылдауы тәртіптілік мінез сізбен бірге тәртіпті оқушыда болуы тиіс қасиеттерді атап өтейік біз қандай оқушыны тәртіпті деп атаймыз жауаптарымызды сызбамен көрсетейік тәртіпті оқушы оқу міндеттерін орындайды тәрбиелік деңгейі талапқа сай оқуға еңбекке қоғамға оң қатынасы қалыптасқан тәртіпті оқушыны тәрбиелеудің тәрбиешілерге арналған төрт идеясы бар олар бірінші тәртіпсіз оқушының қылығын әрдайым талдаңыз екінші оқушының тәртібіне қойылатын талаптарыңыз дәйекті және ашық болсын үшінші тәртіпсіз оқушының арнамысына намысына тимеңіз төртінші оқушымен арадағы әңгімені құпия ұстаңыз тәртіпті оқушыны тәрбиелеуге қандай факторлар әсер етеді негізінен екі фактор бар педагогикалық және психологиялық педагогикалық бұл сабақты ұйымдастыру білім алу кеңістігі оқушылар олардың іс және мұғалімнің оқыту стилі ал психологиялық фактор ол мұғалімнің жеке тұлғасы сыныптағы психологиялық ахуал балалардың психологиясын білу тәртіпті оқушыны тәрбиелеуге қандай әдістер мен құралдар әсер етеді әдістер түсіндіру сендіру үлгі мадақтау жазалау ал құралдары күн режимі іс әрекет сыныптағы отбасында қарым қатынас стилі сөзбен істің бірлігі сыныптағы ахуал сабақта оқушының тәртібін қалай басқаруға болады сабақта әр оқушының нақты тапсырмасы болуы керек сабақтың қарқынының оқушыларға ыңғайлылығы негізгі рәсімдер мен ережелерді белгілеу топты ұйымдастыру оқыту мотивациясы сабақтың сапасын жақсарту үшін қолайлы жағдайлар жасау бұл туралы толығырақ школа будущего сайтынан оқуға болады сабақтағы моральдық психологиялық ахуал тәртіпті басқару кепілі сабақтағы моральдық психологиялық ахуал белгілеріне сабақ қарқынының оқушыға ыңғайлылығы сабақты бақытты ортаға айналдыру алуан түрлі форматтарды қолдану психологиялық қысымның болмауы жатады олардың нәтижесінде бала дамиды және білімді меңгереді сабақтағы моральдық психологиялық ахуалды жақсарту оқушының өзін өзі реттеу үшін топтық жұмыстың орны ерекше топтардың бірін бірі оқытуы барысында өзін көрсет алмағандықтан басқалардың назарын өзін, өздеріне аудару үшін тәртіп бұзып жүрген оқушылар және өзін жақсы қырынан көрсеткісі келетіндер әртүрлі мәселені шешіп тәжірибе ақпарат алмасып тәртіп нормаларын сақтауға үйрене бастай, бастайды бұл тәсіл сыныптағы баяу ен жары оқушының сабаққа қатысуына жол ашады ұжымдық оқытуда оқушылар жұпта микротоптарда жұмыс істеп оқушы оқытушы рөлінде болып бір бірімен сан түрлі іскерлік байланысқа түседі мұның өзі оқушылардың саналы тәртібін жақсартуға қосылған үлкен үлес деп ойлаймыз оқыту үрдісіндегі тәртіп ережелеріне үйрету сыныптан жұмыстарда заңды жалғасын табады саналы тәртіпке тиімді тәрбиелеудегі негізгі жағдайлардың бірі күн тәртібін сақтау бұл туралы толығырақ мәліметті кітапхана кз сайтынан алуға болады отбасы бірінші және ең басты тәрбие институты отбасында тұлғаның негізгі қасиеттері қалыптасатындығы баршаға аян сұрақ санал тәртіп көбіне неге байланысты балалар тәртіптілікті бірінші кезекте кімнен үйренеді отбасында тәртіпті тәрбиелеудің қандай жолдары бар жауаптары ересектердің тәрбиелілігі мен тәртіптілігіне байланысты тәртіптілік негізі отбасында қаланады баланы қандай да бір міндеттерді орындауға баулу шамасына сай еңбек дағдыларын қалыптастыру қайырымды болуға тәрбиелеу адамдардың өзіне деген қамқорлығын бағалауға және басқалардың еңбегін құрметтеуге үйрету енді сендердің назарларыңызға қазақстан жазушылар одағының мүшесі ақын бұрынғы ұстаз жұманазар жүректің мұғалім ең қадірлі мамандық деп аталатын шармасынан үзінді оқығым келіп тұр сабыржан ағайымыз жылы жүректі болумен бірге талапшыл да болды тәртіпті қатаң талап ететін тиісті жаза да қолданатын аяғымыз талғанша бұрышқа тұрғызып та қоятын әке -шеше мектептен алыс қой қыстауында шопан жататын үйі болмай бір жылы интернатта тұрып оқыдым кезекші мұғалім кетіп қалды ау деген мезгілде ара тұра қызық көріп жалаң аяқ қар кешіп жүгіріп келетін әдетіміз болатын жүз метрдей жүгіріп қарқынымыз басылған соң ішке кірейік десек есік ашылмайды аш аш деп айқайласақ іштен сабыржан ағайымыздың ұзын сирақтарыңды тағы да біраз көсілтіп келіңдер деген дауысы естілді ағай тоңып барамыз ашыңызшы деп дірдектеп тұрмыз әйтеуір аштау. содан кейін ұзын сирақты көсілтуді қойып кеттік тәртіп сақтауды қалыптастыруда бұл да бір дәйектілік болса керек сұрақ осы әңгімеде мұғалім қандай тәрбие әдісін қолданды оның тиімділігінің себебі неде деп ойлайсыз жауаптары мұғалім жазалау әдісін қолданды оның тиімділігінің себебі өзінің педагогикалық шеберлігі арқылы алған беделінде бұл оқиға тәртіп орнату мақсатында қолданған әдістердің тиімділігі мұғалімнің беделіне байланысты болатындығын көрсетеді осы шығармадан тағы бір үзіндіні назарларыңызға ұсынамын бұрын біздің оқушы кездерімізде одан кейін де әйелдерден ер мұғалімдер көп болатын мектептерде бұрын тәртіптің болғаны да сондықтан тәртіптің жоқтығына мектептерде қазір полиция күзеті енгізілді масқара емес пе мектептің өз ішіндегі қиын балалардан қорыққандықтан солай жасалуда мектепте ер мұғалімдер көп болса полиция күзеті болмас еді тәртіп бұзатын қиын балаларда да азаятындығы сөзсіз тұжырымды төмендегі алгоритм бойынша талдап жұмыс дәптерлеріңізге жазыңыздар студенттердің жауаптары мектепте әйел адамдармен қоса ер азаматтар да ұстаздық еткені дұрыс мектепті баланың екінші үйі десек онда әке ролін ер, ер мұғалімдер ана ролін әйел ұстаздар атқару керек тек сонда ғана мектеп тәртібі жақсарады деп ойлаймын енді бүгінгі сабағымызды ұғымдар дөңгелегі арқылы қорытындылаймыз және түсінгенімізді бір сөйлеммен білдіреміз тәртіп заңға ережеге бағыну саналы тәртіп тәртіп ережелерін өз бетімен орындау тәртіптілік мінез мұғалім атана ана тәрбиеші бақылаушы оқушы тәртіп ережелерін сақтаушы күн тәртібі тәртіп құралы сабақ тәртіпке бастаушы ұжымдық топтық оқыту тәртіп үшін қолайлы орта үйге тапсырма тақырыптың менталдық картасын жасау үлгіге қарай, қарай отырып тақырыптың менталдық картасын жасақтауды аяқтау екінші тапсырма исакава диаграммасын толықтыру сабақтағы тәртіп мәселесінің себептерін анықтап оларды мағынасына қарай жүйелеп бір негізгі себебін тауып оны шешу жолын жобалау үшінші тапсырма жапондардың уақытты басқару техникалары тайм менеджмент арқасында біз бес еш жүйесінен хабардармыз осы жүйенің екінші қадамы сәютін ұқыптылық тиісті тәртіптің сақталуы әрбір адамға өте қажет деп ойлаймын бұл қадам күнделікті жұмысқа қажетті заттарды ретке келтіруге бағытталған заттарды керек кезінде оңай алуға болатын жерлерге орналастыру жылдам іздеп таба алу үшін барлық заттарға белгі қоюға кеңес беріледі бұл туралы білім алып сайтында толығырақ жазылған осы жүйені пайдаланып оның берген нәтижелері жөнінде жазыңыз үйге тапсырма тәртіпті инстаграм пост сайтына өзіңіздің бауырларыңыздың отбасыңыздың тәртіптілігін бейнелейтін видео жүктеулеріңіз сұралады сәлеметсіздер ме мен мұхамеджанова лаура жасанқызы екінші акш студентімін және де тәртіпті балалар қатарына мен өз інімді жатқыза аламын сәлеметсіздер ме мен қошан қанат бүгін мен сіздерге мен тәртіпті баламын тақырыбына өзімді таныстырамын міне Мені, бұл менің мақтау қағаздарым мен мұны мектепті үздік бітіргенім үшін берді маған ал бұл менің үш жасымда үш жасарымдағы садик бітіргенде маған диплом берді мен бос уақытымда үйде анама көмектесемін қарындастарыма және есеп шығарғанды жақсы көремін сурет салғанды жақсы көремін мен осы бір жыл бұрын мен деген арифметикалық математикаға қатыстым және ағылшынға қатыстым мен ұстаздардың тілін аламын ұстаздар мені қатты жақсы көреді мен тәртіпті болғым келеді менің көп көптеген достарым бар ал сау болыңыздар мен өзімді таныстырып болдым сонымен рефлексия бөліміне де келдік сөйлемді аяқтау арқылы бүгінгі сабаққа пікір қалдырыңыздар тақырып сізге ұнады ма несімен yes, ұнады тағы осы тақырып туралы не білгілерің келеді кімдерге рахмет айтқыларың келеді осы туралы өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдырсаңыздар енді контенттер арқылы тақырып бойынша білімдеріңізді толықтыруға болады жетістікке жетелейтін тәртіп білім ал kз сайтында жарияланған мақала бұл мақалада тәртіп туралы тәртіп сақтауда қалай жетістіктерге жетуге болады осы сұрақтарға жауап берілген сонымен қатар орыс тіліндегі материалдар дисциплина на уроке как учителю поддерживать дисциплину на уроке деген видеолекцияларда қазіргі оқушылардың мінез құлқына сай мұғалімге сабақта тәртіпті қалай ұстау керектігі туралы ақыл кеңестер беріліп жұмыс түрлері аталған кривцованың учители проблемы дисциплине деген кітабында сыныпта өзін өзі ұстау ережесін бұзған балалар мен өзін қалай ұстау керектігі туралы жазылған автор баланың нашар мінез құлқының шынайы мотивін танудың әдістерін тәртіпсіздікті тез арада тоқтатудың ең тиімді тәсілін болашақта осындай теріс қылықтардың қайталануын азайтуға мүмкіндік беретін стратегияларды ұсынған мектеп тәртібінің ерекшеліктері туралы кітапхана кзе сайтынан алуға болады ал саналы тәртіп пен тәртіптілікке тәрбиелеу әдістері мультиурок сайтында орналастырылған бұл сабақта да көптеген ә, бүгінгі тақырыппен байланысты оқу материалдары берілген өзім осы сабаққа дайындалу барысында қолданыстағы әдебиеттермен қатар көптеген интернет ресурстарын пайдаландым сонымен назарларыңызға рахмет қош сау болыңыздар